саламатсыздарма студенттер. Бүгінгі дәрістің тақырыбы ақпараттық жүйені жобалау үшін құрылымдық тәсілдер. Құрылымдық тәсілдің негізгі мағынасы ол ақпараттық жүйенің автоматтандырылған функцияларға бөлінуі, яғни жүйе функционалды ішкі жүйелерге бөлінеді, ал ішкі жүйелер өз кезегінде ішкі функцияларға бөлінеді және тағы сол сияқты. Негізгі процесс нақты процедураға дейін жүргізіледі. Бұл кезде автоматтандырылған жүйе өзінің бүтіндігін сақтайды. Себебі оны құрушы компоненттер өзара байланысқан. Ал егер жүйені төменнен жоғары принципімен құратын болсақ, оны бөлікті есептерден жүйеге дейін бүтіндік бұзылады. Яғни қандай да бір шешілмейтін проблемалар пайда болуы мүмкін. Құрылымдық тәсіл әдістемесі екі базалық принципке бағынады. Бөліп алды, басқар. Бұл принцип күрделі шешілетін есептерді өзара тәуелсіз есептер жиынтығына бөліп қарайды. Иерархиялық реттеу принципі. Бұл принцип проблемалардың құрамды бөліктерін ұйымдастыруды иерархиялық ағаш түріндегі құрылымға келтіріледі. Мұнан да басқа негізгі мынадай принциптері бар. Формализация принципі. Бұл принциптің негізгі идеясы проблемаларды шешуде қатаң методикалық тәсілді қолдану қажеттігінде. Қарама-қайшылықсыз принципі. Бұл принциптің идеясы элементтер келісімдігі мен негізделгенінде. Деректер құрылымы принципі. Мұнда деректер құрылымы түрде және иерархиялық түрде ұйымдастырылған болады. Абстрактілеу принципі. Жүйенің ең негізгі аспектілерін қандай да бір бөліктерге бөліп қарайды. Құрылымдық тәсілді талдауда мынадай методологияны қолдануға болады. SAT модельдер және функционалды диаграммалар, DFD деректер ағының диаграммасы, ERD бұл арақатынас байланыс диаграммалары. SAT методологиясы. Алғашқы рет SAT методологиясын Дуглас Росс құрған. Осының негізінде IDF методологиясы жатыр. Бұл ақыштың әскери әуе күштердің компьютерлік және өндірістік технология интеграциясын программаның бір бөлігі ретінде қарастырылады. SAT методологиясы объектінің функционалдық моделін құру үшін арналған процедура, ережелер, әдістер жиынтығында тұрады. SAT-тың функционалдық моделі объектінің функционалдық құрылымын көрсетеді және методологиясының негізгі элементтері концепцияға негізделеді. Блокты модельдеуді графиктік бейнелеу SAT ережесінің орындалуын қатаң түрде және дәл жүргізіледі. Диаграмма байланыстығы, таңба және атаулардың қайталанбайтындығы, блоктар санының шектеулі болуы, графиктер үшін синтаксистік ереженің бар болуы, кіріспен басқаруды бөлу, яғни деректер ролін анықтау, функциядан ұйымдастыруды бөліп қарау, яғни функционалдық модельге ұйымдастыру құрылымының әсерін етуін болдырмау. SAT методологиясын жүйені модельдеу үшін қолдануға болады. Ол үшін жүйеге сұраныс және функционаларды анықтап аламыз. Диаграмма модельдің негізгі компоненттері. Ақпараттық жүйенің барлық функциялары және интерфейсі диаграммада блок және доға түрінде көрсетіледі. Доғаның блокпен қосылған жері интерфейс типін анықтайды. Басқарушы ақпарат лог түсінен өгенеді. Өңделу керек ақпарат сол жағынан, ал нәтиже оң жағынан көрсетіледі. SAT модельдері құру барлық жүйені бір қарапайым компонент түрінде көрсетуден басталады. Бір блок және доға. Бір блок бір жүйені көрсетеді. Егер де бірнеше блок болса, онда ол берілген функцияның ішкі функциясы болады. Ішкі функцияларға берілген функцияның ішкі функциясы болады. Ішкі функцияларға кіретін элементтер, яғни элементтер ғана енеді. SAT моделі бірнеше диаграммадан тұрады. Күрделі объект блок түрінде берілген құрама бөліктерге бөлінген. Ортақ диаграмма родительский блок деп аталады. SAT диаграммада тізбек уақыт көрсетілмейді. Кері байланыс итерациялар, процесс және қилы SAT-ын функциялары доға көмегімен беріледі. Комментарий, ескерту, түзету, керісінше кері байланыс түрінде беріледі. Диаграммада әрбір блоктың өз номері болады. Әрбір блок төмендегі деңгейдің диаграммасымен сипатталуы мүмкін, яғни диаграмма иерархиясы құрылады. Модель түрі көрсетілген. Ақпараттық жүйені проектілеу кезінде функциялар арасындағы байланыс типтерінің келісілгендегі негізгі болып табылады. Байланыстың 7 типі бар. Мына кестеде көрсетілгендей, логикалық, кейдесоқтық, уақытша, процедуралық, коммуникациялық, тізбектей, функционалды. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет.